Алматы маңындағы дәл өзі 4-ші блок бекетте орын алған жол апатына қатысты ақпараттардың санында шек жоқ. Аталған қайғылы оқиғада екі полицейді көлігімен қағып өлтірген Азат Азаматовтың әкесі ЗТВ Қазақстан парақшасында тағы бір мәрте марқұмдардың туыстарына көңіл айтып, халықтан кешірім сұрады. Құрметті қазақ елі, кеше мен интервью беріп едім ұлым Азатұлы туралы. Мен оны білмедім. Біріншіден сол ұлымның әріптестеріне тағы да басын деп көңілімді айтам. Менде қабырғама батып тұр. Өмірден жас баланы кетіп қалғаны артта ата-ананың шырдап қалған әр қазақтың қабырғасына қайыстай басатын менде жақсы түсінемін. Бәріңізден кешірім сұраймын елімнен жерімнен. Бірақ мен балам коронавирусқа қарсы көп демалысы жұмыс жасап соған шыдамай қалғанын өз еркімен кетіп қалғанын мен білмедім. Мен қол білсем кеше осындай сөз айтпаста едім. Бірақ өмір талқысы осындай болып тұр. Мен оны білгенім жоқ. Мен енді ғана білдім осы жұмыстан өз еркімен шыдамай кетіп қалғанына. Ол мені қорқытты ма білмеймін. Мен де қатал өсіріп едім баламды. Тек адамгершілік деген ұғымнан асқым келмейді менде. Менде адам баласы етпен сүйектен жаратылған. Ішкім баласына қиянат жасағым келмейді. Әр адам баласының басында бар шығар бұндай нәрсе қателесу деген. Балам да қателескен шығар, мен де мүмкін дұрыс тәрбие бере алмағансам, бірақ ойлаймын ол жаман бала емес. Өмір болғасын бәрі болып жатқан шығар. Кеше мен шынында да бердім. Халқым, мен сіздерден кешірім сұраймын. Сөге көрмеңдер, сіздерді ата-анасыздар ғой. Естеріңізге сала кетейік, осы жылы 25 мамырдың таңында Алматы облысы Қарасай ауданы Көксай ықшам ауданындағы Қожабеков пен Жаңағасыр көшелерінің қиылысындағы жол көлік апатында БМВ темір тұлпарының мас күйінде тізгіндегі 1994 жылы туған азамат екі тәртіп сақшысын сол жерде мерт қылған еді. Алғашқысы 42 жастағы Жарас Жанғазиев, екіншісі Дастан Әбдіханов есімді полиция сержанты. Ал құқық қорғау органының 3-ші өкілі бүгінде жансақтау бөлімінде жатыр. Айтпақша, санаулы уақыттан соң күдіктінің өзі де ішкі істер қызметінде жұмыс істейтіні белгілі болған еді.